ата бабаларымыздың дастан жырларының барлығы, қиссаларының барлығы тап таза тұнып тұрған тәрбие мен діни уағыз ғой. Бісмілләсіз сөз бастамаған. Бісміллә сөз бастайын, әуел қақтан шығарар ақыт кеңес тілмен жақтан, өлім ұлы менің ақыт, атым тараған арғы тегім ну қазақтан деп жатады. Бірінші тілектілегіңіз бір Аллаға жазбасқа деп Бұхар атамыз айтып жатады. Қазақтың қара өлеңінің барлығын қарап отырсаңыз, тап таза тұнып тұрған тәрбие. Мінгенім дәй менің ал қарагер, шайнайды ауыздығын сол қарагер, барында аз өмірдің ойланда бір жалмайды бәрімізді сұм қара жер дейді. Сол сияқты қазақтың бір халық әнін айтып берейін, бісміллә деген әнін. Бісміллә Бісмілләдан бір бісміллә, жаныма бірден кір бісміллә. Сөзімнен жаңылдырма жалғыз Алла, жүректі мәңгі кетпей тұр бісміллә. Бісміллә Бісмілләдан екеу екен, шынымен бұл дүние бекер екен. Бақыт пен баяны жоқ бұл дүние, басыңнан аттай қарғып өтеді екен. Бісміллә Бісмілләдан үшке шейін, біреу бай біреу кедей түске шейін. Тіліңді кәлимаға шын келтірсең, тозаққа сала бермес кешке шейін. Бісміллә Бісміллә деп көп айтамыз, жаман сөз жарамайтын неге айтамыз. Жаратқан адамзатты жалғыз Алла, Құдай дос құл Мұхаммед деп айтамыз. Ақау жалғанай, Құдай дос құл Мұхаммед деп айтамыз. Деген екен аталарымыз.